Баршаларыңызға әссәләму алейкум. Құран бағыштау. Дүниеден өткен кісілерге Құран сауабын бағыштау исі мұсылман білетін іс. Десек те Құран бағыштауды қаншалықты дұрыс орындап жүрміз. Құран бағыштаушы адам нендей нәрселерді ескеруі қажет және Құранның қай сүрелерін оқыған абзал. Міне, бейнежазбамызда осы дүниелерді баяндай отыра, Құран бағыштаудың жеңіл үлгісі мен дұға жасау үлгісін көрсететін боламыз. Бейнежазбамызды бастамас бұрын бізге тіркеліп, қоңыраушаны баса кетіңіз. Діни арнаға қолдау білдірулеріңізді сұраймыз. Алла разы болғай. Құран оқып, сауабын бағыштаушы мұсылман мына нәрселерді ескеруі қажет. Әуелі, ғұсылды болуы, Құранды дұрыс оқи алуы, әурет жерлерінің жабық болуы, киімдері таза болуы, әдеп бойынша ер кісілердің тақия киюі, ал әйел заты болса, орамалды болуы міндетті. Тағы да ескеретін жайт, дінімізде арнайы баға тағайындап, Құранды ақшаға оқу дұрыс емес іс. Сондықтан білген адам өзі оқығаны дұрыс. Құран оқуды білмеген адам өзгеге оқытар болса, арнайы ақша бермеуі шарт. Өз көңілімен садақа ретінде берсе сөгеттік іс болмайды. Құран бағыштар кезде қандай сүрелер оқыған абзал? Әуелі Фатиха сүресін оқып, кейін 3 қайтара Ықылас сүресін оқу кең таралған үрдіс болып табылады. Өйткені Фатиха сүресі Құранның ашушы сүресі, ал Ықылас сүресі Құранның 1/3 бөлігіне тең келетін сүре. Егер оны 3 қайтара оқитын болсаңыз, Құранды толық оқығандай сауапқа кенелесіз. Бұл жөнінде Бұхариде жеткен хадисте Әбу Саид әл-Худри былай дейді: бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сахабаларына, бір түнде Құран кәрімнің 1/3 оқу қолдарынан келмей ме деп сұрады. Бұл сахабаларға ауыр ұсыныс болды да, уа Алла елшісі, бұған қайсымыздың күшіміз жетер екен деді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Құл хуаллаху ахад, яғни Ықылас сүресі Құранның 1/3 деді. Келесі Ясин сүресін оқу. Мағқол ибн Ясадан жеткен хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Иқрау Ясин аля маутакум, өлілеріңе Ясин сүресін оқыңдар деп айтқан. Бұл хадисті Хаким мен Ибн Хиббан сахих деп баға берген. Келесі абзал болған аяттар Бақара сүресінің алғашқы 5 аяты және Бақара сүресінің соңғы 2 аятын оқу. Бұл жөнінде Хафиз ән-Науави өзінің Әзкар кітабында сахаба Абдулла ибн Омардың қабір басында Бақара сүресінің алғашқы және соңғы аяттарын оқылғанын жеткізе отырып, оған Хасан хадис деп баға берген. Келесі абзал болған сүре Мүлік сүресін оқу. Бір күні пайғамбарымыздың сахабалары аңдамай бұрын қабір болған жерге шатыр құрады. Және сол жерде біреуі Мүлік сүресін толығымен оқып шығады. Бір кісі болған жайтты пайғамбарымызға баяндап, сахабалар аңдамай қабір жанына шатыр құрып, және іштерінен біреуі Мүлік сүресін оқығандығын айтқан кезде, пайғамбарымыз бұл сүре адамды қабір азабынан қорғайды деді. Бұл хадисті Тирмизи, Имам Табарани, Имам Байхақилар жеткізген. Енді назарларыңызға Құран бағыштап дұға қылудың ең жеңіл үлгісін ұсынамыз. Әуелі Фатиха сүресі оқылады. А'удhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد يا мейірімді Алла, осы оқылған фатиха, ықылас сүрелерінен болған сауапты әуелі Адам ата мен Хауа анаға, пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламға, барша дүниеден өткен пайғамбарларға, сахабаларға, дүниеден өткен барша мұсылман бауырларымызға, өзімнің дүниеден өткен ата-бабаларыма, ата-әжелеріме, туған-туысқандарыма бағыштадым. Я Алла, ол кісілердің рухтарын осы оқылған Құран аяттарымен нұрландырып, қабір азабынан сақтап, жандарын жәннатта ете көр. Бұл дүниеде біліп-білмей істеген күнәларын кешіре көр. Я жаратқан ием, ақырет күні ол кісілердің амал кітаптарының оң жағынан берілуін нәсіп ете көр. Роббана атина фид дуния хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар. Амин. Аллаху акбар.